Елімізде дүниежүзілік жол қауымдастығының ұлттық комитетін құру жоспарланып отыр. Қазақстан бұл қауымдастыққа былтыр қараша айында ресми түрде кірген еді. Дүниежүзілік жол қауымдастығының президенті Назир Алимен және бас хатшының орынбасары Робин Сибильмен кездескен премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр пиар өкілдерін автокөлік жолдары мен тасымалының дамуы, алдағы жоспарлар және қауымдастық пен серіктестіктің маңыздылығы туралы хабардар етті деп жазады Казахстанская правда. Қазақстанның дүниежүзілік жол қауымдастығына кіруі 1200-ден астам халықаралық сарапшының қатысуымен техникалық комитеттерде дайындалып жатқан жолдар, инженерлік құрылыстар және жол қозғалысына қатысты заманауи техникалық зерттеулер нәтижесі мен салалық құжаттамаға қол жеткізуге мүмкіндік береді, деді қауымдастық президенті Назир Али. Елімізде Қытайдың интернет дүкендерінен сатып алынған тауарларды жедел жеткізетін пойыз іске қосылды. Қазақстандық тасымалдаушы логистикалық оператормен бірлесіп жолға шығарған бұл пойыз енді апта сайын қатынайды, деп жазады Курсив. Пойыз Қытайдың Үрімші қаласынан Ала-Шанхай достық шекара өткелі арқылы Ресей бағытында, сондай-ақ Өзбекстан мен Тәжікстанға қатынайтын болады. Жүкті межелі стансаға жеткізу уақыты 7-10 күнді құрайды. Сондай-ақ компания автокөліктер Қытайдан Қазақстанға темір жол арқылы жеткізу жобасын жүзеге асырып жатыр. Бұл көліктер Орталық Азиядағы ең ірі қайта тиеу терминалы арқылы Қытайдың шығыс провинцияларынан Қазақстанға жеткізіледі. Былтырдың өзінде осы бағытта ай сайын 3000-ға тарта көлік тасымалданыпты. Қытай 2 жылдан кейін күллі әлемдегі литий тасымалының шамамен 1/3-ке иелік етпек, деп хабарлайды Bloomberg. Басылымға бұл деректі UBS AG банкі ұсыныпты. Банктің дерегінше Қытайдың бақылауындағы кеніштердегі, соның ішінде Африкадағы жобалар бойынша өндіріс қарқыны былтыр 194 мың тонна болды. Енді 2025 жылға қарай бұл көрсеткіш 705 тоннаға жетеді, деп жазады автор. Осылайша Қытайдың электромобильдерге арналған аккумулятор жасауға қажет литий өндірісіндегі үлесі былтырғы 24%-тен 32%-ке дейін артады. Егер әлемнің қазба отынан бас тартып жатқанын ескерсек, бүгінде литийді иеленуден дәмелі мемлекеттер арасындағы бәсеке күшейіп келеді. Олардың ішінде ақш та бар. Қытайдың қарқыны күшейген сайын құрамында литий бар. Лепидолитті өндіру үдей түспек. Бірақ қоршаған ортаға зиянды бұл материалды өндіруге қуат көп шығын далады, әрі сапасы төмен, сондықтан елеусіз қалып келеді. Еуропалық одақта үкіметтік емес ұйымдар, консалтингтік және академиялық мекемелердің одақ аумағынан тысқары жерлерден қаржыландырылуы туралы деректерді жариялауға міндеттейтін заң жобасы әзірленіп жатыр. Үкіметтік емес ұйым өкілдеріне шетелден қаржыландыру туралы алдын ала сауалнама беріледі. Құжатта Еуропалық одақ аумағынан тысқары жерден алынған қаржыға қатысты егжей-тегжейлі сұрақтар бар. Нақты нәтижесі сәуір айында анықталатын бұл сауалнама шетелдік ықпалды бағалау үшін пайдаланылады. Политико басылымына сұхбат берген үкіметтік емес ұйым өкілдері бұл заңның еуроодақтағы демократияға кері әсерін тигізуі мүмкін деген қаупін жасырмай отыр. Қытай 5G желісін енгізуді жеделдетеді. Қытайдың өнеркәсіп және ақпараттық технологиялар министрі соңғы буын желісіне арналған 100-ден мың базалық станса салынатынын мәлімдеді, деп жазады China Daily. Қытай бүгінде 5G технологиясын дамыту бойынша күллі әлемде көш бастап келеді. Бұл елде 5G желісінің 2,54 миллионнан астам базалық стансасы орнатылып, осы байланысқа қосыла алатын смартфон қолданушылардың қатары 575 миллион адамнан асты. Қытай биылдың өзінде 600 мыңға тарта 5G базалық стансасын салады, деді министр. Оның айтуынша, жаңа желі тау-кен өнеркәсібі, айлақтар, энергетика және авиация салалары секілді экономиканың ең маңызды секторының жартысынан астамында қолданылады. Министр жылдамдығы жоғары сымсыз технологиялардың әсіресе өнеркәсіпте қолдану аясын кеңейту туралы да айтты. Қытай қазірдің өзінде 6G дамытумен айналысатын арнайы топ құрғаны белгілі болды. Бұл бастама Қытайдың 6-шы буынды байланыс пен халықаралық серіктестікті дамытудағы флагмандық платформасына айналады, әрі 6G технологияларының дамуын тездетеді.